Қайырлы күн, қадірменді Қазспорт арнасының телекөрермендері. Біз Елордамыз Нұқылтан қаласындағы Жақсылық Үшкемпіров атындағы Жекпежек сарайынан тікелей репортажымызды бастап отырмыз. Дәл осы жерде тұңғыш мәрте жалауы желбіреген Елорда Кап турнирі өтуде және бүгін ақтық кезең Жекпежек сарайында біршама жанкүйерлердің де жиналған көріп отырмыз. Біз сіздермен бірге Б рингін емес, А рингіндегі жекпе-жектерді тамашалаймыз. Бұл жерде ерлер арасында 13 салмақ бойынша финалдық жекпе-жектер өтеді. Алғашқысы міне 48 келіге дейінгі салмақ Теміртас Жүсіпов пен Асылбек Жалилов арасындағы кездесу өтеді. Ал осы кездесулерді сіздермен бірге Қазспорт арнасында тамашалайтын комментаторларыңыз мен Уалихан Қосанбай және әртесім Ербол Қайыров. Сонымен қатар біздің студиямызда қонақта жастар арасында әлем чемпионы атанған осы 48 келідегі еліміздегі ең үздік боксшылардың бірі Санжар Ташкентбай да бар екенін айта кетейік. Санжар, қош келдің. Ассалаумалейкум. Жалпы көңіл-күй қалай? Турнир ойдағыдай өтуде ме? Көңіл-күй жақсы. Турнир өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Өз салмағындағы бәсекелестердің жекпе-жегі деп айтуға болады. Теміртасты өте жақсы танитын шығарсың. Теміртас ағамыз жақсы танимын. Бірге дайындалып, бірге бокстасып жүрген ағамыз. Осы турнирге, Санжар, не себепті қатыса алмадың? Көпшілік сені де күткен еді. Бұл турнирде кішігірім жарақат алып қалдым, соған себеп қатыса алмай қалдым жарысқа. Мына өзбек боксшы туралы не айта аласың, танисың ба? Бұл боксшы жастар арасында Азия чемпионатына қатысқан еді, иә? Өзбек боксшы, жас боксер, жақсы бокстасады, бойларын қарап отырмын. Азияда қазір онымен кездеспегем, енді болашақта кездесем деп ойлаймын. Енді Азия чемпионатында да үздіктердің қатарына іліккенде біз бұл боксшының білеміз. Қазір Теміртас Жүсіповтің бойы аласалау, сондықтан да қазір ара қашықтықты қысқартып, жақын жерден жұдырықтасу керек пе Теміртасқа? Теміртасқа өзі атылмау керек, күтіп шығарып алып істеу керек, өзі атакада. Алдап істейді, қолын түсіріп, қысып-қысып істей беру керек қолын, соперниктерді өзбекке. Қазір міне аңдысып тұрғанда көріп отырмыз, өзбекстандық боксшының шабуылы еді, ешқандай бір нәтиже бере қойған жоқ. Ал Теміртастың енді жалпы өзіңді жақсы білесің ғой, басымдығы артық түсіған қай жерде екен айтып өтсең? Теміртас аяқта істейді, жақсы аяқпен барып қыса беру керек, алдын істеп. Қазір жақсы өтеді аяқпен істесең бұндай. Жаңа ғана осы жекпе-жек басталғанда сәті түскен еді. Дайындалып жалпы көңіл-күйі өте керемет екенде айтты, және әрбір боксшылар рингке шығатын кезде қорқынышты жеңуге тырысады ғой. Ал Теміртас Жүсіпов айтады, керісінше, мен уайыммен шықсам дұрыс болады дейді. Өйткені уайымымды шаршалаңда жеңсем қарсыласым міндетті түрде кілтін тауып алам деген еді. Көкшетау қаласының намысын қорғайды, өткен жылы әлем чемпионы атанды және әскерилер арасында да әлем чемпионы болған еді. Бірінші раундтың соңғы минутты қандай әсер алудасың? Қазір Теміртас аға жақсы келе жатыр, қолдар тигізіп жатыр өзбекке қарағанда. Жақсы күтіп алды, бұл жерде де өткізіп жіберді де. Екеуі де жылдам қазір. Мүмкіндігінше еркін көсілтпеу керек, қарсыласына бұрыштарды қиып. Қыса беру керек, напряжение ұстау керек көп аяқтан. Өзіңде осы турнирге қатысқанда бір қызықты жекпе-жек болатын еді, қазір қарап шыққым келіп отыр, полуфиналға кеткенде. Делемен қозып отыр ғой. Артқа жүрмей керек, алдыға істеу керек болған. Бірінші раундтың қазір соңғы секундтары да өтуде. Жалпы, Санжар, өзбек боксшылар өте ыңғайсыз, оның үстіне лас бокстасады. Төбелеседі, олар характермен істей береді, шашылса да. Қазір өзбек боксшысы енді көріп жатық, жаңадан шыққан, жақсы істейді, алдап, баспен. Бірінші раундта төрешілердің шығарған шешімі де белгілі. Тыңдап алайық, егер мүмкіндік болса, бапкерлерді. Бірінші раунд біздің боксшының пайдасын аяқталды. 10-9 барлық төреші де бер. Демек, осы беттен қайтпау керек қой. Осы беттен. Только алдыға аяқпен істеп. Шыран тоса есеп шықса, Сәбенекті жеңе болады. Енді Теміртас Жүсіповтың бағана қарсыласқа қарағанда бой аласа екенін көрдік. Жалыл шамамен сенің бойыңда, сенмен бірдейсің. Теміртас сенімен жұдырықтасып әбден үйреніп қалған шығар бұндай ұзын боксшыларға қарсы. Теміртасқа екеуміз барда көп істейміз бокс асханда. Бірімізбен опта алмасамыз. Сенің үйренерің көп шығар. Боксшыдан 2009 жылдан бері ұлттық құрама сапында оқу-жаттығу жиындарын өткізуде кезінде Біржан Жақыповтың да бірінші нөмірлі болып жүрген кезде соның шеберлігін алған, содан тәжірибе жинаған боксшы. Енді жарақатын қатты ауыр емес шығар? Қатты ауыр емес, Құдай қаласа бір жартайда жазылады. Қатарға қосыласың. Соқыр бөлтегі олы турнирінде көреміз бе? Иншалла, сол турнирге қатысамыз. Енді биылғы басты мақсаттарың осы соқыр бөлтегі олы және Азия чемпионаты шығар. Азия чемпионаты алда, Құдай қаласа. Соған Абу-Дабиге дайындаламыз. Осы салмақта ғой, жеңіл салмақта? 48 кг қазір. Екінші номермен қазіргі өнер көрсетуде Теміртас Жүсіпов. Ойнатпау керек өзбекті. Өзінде Рейтін нагрываса үшін ойнап жүре береді. Арқына көніп кетпеу керек. Аяқты істеп, түртіп беріп. Түртіп, е? Қашпау керек, алдасы керек болса. Қазір өңгеріп тастады. Бұл жерде Жалиловтың соққысы дөптейді деп айта алмаймыз. Ал жалпы бұл салмақта сен барсың, Теміртас Жүсіпов бар, кеше Даниялды да көрдік. Басқада мықты боксшылар бар ғой. Бәсекелесі қалай Қазақстанның ішінде? Бәсекелесі біздің бокста өте жақсы. Бокс қазақстан держава деп айтады. Бокста әр салмақта мықтылар бар. 48-де, 51-де. Енді сен осыған дейін жастар арасында жұдырықтасып жүрдің. Ересектерге араласқан кезде бір қиындық туғызған жоқ па? Жоқ. Ересекке біз жақсы келдік. Аллаға шүкір, Қазақстаннан бастады, Қазақстанда бір жорналды. Ақырын келдір. Былтыр Орал қаласында өткен Қазақстан чемпионатында топ жардың, Орал қаласында, Қазақстан чемпионатында. Клинч бұл жерде Теміртас Жүсіповтың соққысы өтпеді. Екінші раундтың да соңғы минуты өтуде. Осыған дейінде біз ой, жақсы күтіп алды Жүсіпов қазір. Тамаша және дер кезінде артқа қарай шықты да қарсыластың соққыларынан да қашып кетті. Енді осыған дейінгі репортаждар барысымызда да айтып отырдық, өзбек боксшылары өте бас жүдіріктасады, ырқына көнбеу керек деп. Тәжірибелі 34 жастағы Теміртас Жүсіпов бұл жерде өз биігінен түскен жоқ. Екінші раунд барысында да қысып-қысып шығып бара жатты. Арт қолына қарау керек болды. Қолы ұзындау, Только разворот өзбектерді. 1-2-1-2 комбинациясы аңғырай. Көп соққы жасап жатқан жоқ. Екінші раунд өзбекстандық боксшы өзіне тым қатты сенімді секілді. Төрешілердің шешімін көрейік. 4-1 екінші кезеңді Асылбек Жалилов өзінің пайдасын аяқтады. Демек, екі раундтың қорытындысында өзбекстандық боксшылардың қазір мамандардың айтқан тыңда болар. 4-1 екінші кезең өзбекстандық боксшының пайдасынан кетті. Жалпы 20-18 бір төрешімен әзірше Теміртас Жүсіпов жеңіп тұр. Соңғы 3-ші раунд бар күші салу керек, Бар күші салу. Қазір намысты қолдан жібермеу керек. Мысалы, осындай тең түскен кездерде Санжар бұрыштақ бапкерлер боксшыға айтқан дұрыс па, нәтижені бұрыс па? Айтқан дұрыс, мотивация береді ағай. Мен чемпионат мира ұтылып атқан кезде Қайрат ағай орнынан тұрғылып чемпион боласың ба деп сондай сөздер айтады. Қамшылады ғой? Қамшылады, істеу керек, үшінші раунд балам чемпион болу керек деп. Сол кезде өзіңе сен күш алып шығасың. Соңғы раундты да қазір тамашалайық. Өзбекстандық сол мәнерде қысу керек. Қазір Теміртас Жүсіповке қарсыласты шаршалаңның ортасын ұстап алған. Бірінші күнден бастап қыса беру керек. Басын бермеу керек. Екінші раунд басында шамалы бас жағын ұстан шығарып алған еді. Содан кейін 4-1 есебіде тіркелген болатын. Күтіп алды. Жақсы Ай-ай-бай, жоспарсыз Теміртас Жүсіповке алға қарай ұмтыла берудің аса бір қажеті жоқ. Бұл боксшыға қарсы жекпе-жек өткізбедім деді, иә? Өткізбедім. Бірақ басқа өзбектің боксшыларына қарсы қолғап түйсін башқа. Бұл өзбектен басқа 48-дегі 3 өзбекпен шықпын. Өзбекстанда чемпион Азия, чемпион Қазақстан, чемпион Өзбекстан. Олар жеңдім. Жақында Алматыда. Екі түркін Азия чемпионын жеңдім. Енді келесі жарыстардан да өзіңді аса күтетін боламыз. Өткені бағасында жүрдіге Қазақстан құрамасының бапкерлері барлық боксшыларға мүмкіндік беруде, көрермендерде Санжарғайда деген сауалды тастадық. Сол үшін де өзіңді осы студиямызға қонаққа шақырған едік. Бір жарым секунд қалып. Барып салу керек қазір. Кішкен шашып қалған сақта. Енді қысымда арттыра түссе, бұл алғашқы айқасты Жүсіпов өзінің пайдасын алуға болады. Ештеңе шешілген жоқ. Теміртасқа атты, шашамады. Оны осы ұлттық құраманың біраз боксшылары да айтады. Өзі басқа боксшылар бұл ойнауға өзі жекелеп кросс жүгіріп кетеді, өзі дайындығына ерекше назар аударады деп. Клинч қазір. Клинчтан кейін де міне өзбек боксшылар осылай өте лас жұдырық тастады. Бұлай ұмтыла берудің қажеті жоқ. Өзбектің қолы ұзын. Аударып тастады. Соңғы 30 секунд қамшылау керек. Теміртас Жүсіповке жақсы күтіп алды осы жерді. Артылау керек енді. Артылауын татылу керек. Жекпе-жек барысында бапкерлердің айқайлағаны да естіледі ғой сендерге? Естіліп отырады. Бәрі жалын салып айқайлайды бізге. Жекпе-жек аяқталды. Енді нәтижені күтейік. Әзірше бір төрешінің шешімі бойынша біздің боксшы басым болған еді. Кеше біз байқадық, Санаталмен жекпе-жек өткізген өзбек боксшысы қасқасқа сей дегенді білмей рингке кетіп қалған еді. Дұрыс емес ол. Отылдың бәрі тұру керек бар енді до конца. Енді сыйлап. Ондай дүниені енді өзбек боксшыларынан біз өте көп көреміз. Қазақ боксшыларынан мүлде көрмейміз деп айтуға болады. 4-1. Теміртас Жүсіпов жеңіске жетті. Ең алғашқы мәрте ұйымдастырылған Елорда Кубогы турнирінің чемпионы атанды.